1-ші қарашадан бастап, қала тазалығына жауапты коммуналдық мекеме қызметкерлері қысқы маусымға дайындықты бастап кетті. Мамандардың айтуынша, қар тазалау жұмыстарына арналған арнайы техника сақадай сай, инертті материалдардың мол қоры сақтаулы. Осы орайда шаһар басшысы Мержан Сатқановтың қатысуымен дайындық жұмыстары пысықталды. Қазіргі таңда Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері толасы жауған жаңбыр салдарынан жиналған суды сорғызу жұмыстарымен шұғылдануда. Көше тазалығы қыс мезгілінде де жалғасатын болады. Мекеменің 200-ге жуық техникасы бір уақытта облыс орталығын Ағұлпадан тазартпақ. Жайық таза қала директоры Ренат Нұрғалиевтің айтуынша, 4 жыл ішінде 97 жаңа техника сатып алынған. Жолда адамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында инертті материалдың қоры дайын. Был бисплит техника, он для туртива КДМ, комбинированная дорожная машина, это многофункциональная машина, брю погрузчик, это федерал. Енді мекемеде 15 мың тонна инерттік материал бар. Ол жаңа біздің өзіміздің карьерде орналасқан. Қазіргі таңда қысқы мезгілге 4 қар шығару полигон орындары бар. Айта кететін болсам, біреуі карьері Асан, екіншісі телецентр аумағында, үшіншісі Зачинганск кентінде Балауса, төртіншісі 10-шы шағын ауданында 22 конечныйында. Коммуналдық мекеме жұмысымен кездесіп, қысқа дайындығын пысықтаған Орал қаласының әкімі Миржан Сатқанов шаһар тұрғындарының жылда қар тазалау жұмыстарына көңілі толмайтынын атап өтті. Жайық таза қала басшылығына көшелердің қардан уақытылы тазалануын қадағалауды тапсырды. Ренат Нұрғалиевтің айтуынша, арнайы техникаға қажеттілік туындаған жағдайда келісімшарт негізінде олқылықтың орнын толтыру көзделіп отыр. Қар түскен мезетте жұмысшылар түнгі ауысымға тартылмақ. 2018-19 жылдары қыстың ауыр болған өте жақсы білеміз. Сондықтан енді әзірлігімізді барынша мығым ұстайды деген үміттеміз. Енді қыстың алдағы ауыртпашылығы болатын бізде біліп отырмыз. Өйткені биылғы жылы мысалы 70-ге жоқ жаңа көшелерге асфальт салынды. Бұл да былай айтқанда дополнительный жұмыстар. Сондықтан уақытымен әртістер осы халық алдындағы жұмыстарын абыроймен атқарады деген үміттеміз. Ренат Нұрғалиев жұмысшылардың дені зейнет жасына жақын азаматтар екенін айтты. Жалындаған жастар бұл салада қызмет етуден қашқақтайтын көрінеді. Бүгінде мекемелердегі жұмысшы саны 750 адамды құраса, алдағы жылы 1 мыңға дейін арттырып, жалақы мөлшерін 200 мың теңгеге дейін көтеру жоспарланған. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.